Қонаевтағы Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталығында ардагерлерді ардақтай қатты мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Игі іске Аманат партиясының Алматы облыстық филиалы мұрындық болған. Мақсаты қарттар күніне орай орталықтағы 90 жастан асқан қазыналы қарттарымызды мерекемен құттықтау. Аманат партиясының өкілдері оларға арнайы концерт қойып, сый-сияпат жасады. Мұндай игі шараларды ұйымдастыру біздің міндетіміз, дейді партия басшысы. Осы мына табиғат пен достасып күнделікті мына ұзақ өмір сүрудің негізгі бір жолы сол көбінесе жаяу жүру екені, еңбектену керек екендігі жөнінде жақсылап айтып отыр. Осының бәрі бізге болашақтағы ұрпаққа өнеге деп айтамыз. Өзіміз жалпы осы барлық облыстағы осындай арнаулы мекемелерге барып бүгінгі біздің аудан аудандағы осы орталықтағы партияластарымыз өздерінің ілтипаттарын көрсетіп жатыр. Жалпы Шарапат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында қазіргі таңда 120-ға жуық қария бар. Олардың арасында 40 мүмкіндігі шектеулі жан 90 жастан асқан 5 адам бар. Солардың бірі Нұрахмет Анықбаев. Аталған мекемеге 2007 жылы келген, педагогика саласында 44 жыл қызмет еткен ұлағатты ұстаз екен. Қарттардың кішкене көңілді көтеріліп қалды, жыл сайын құрметтеп отырады. Оның өзі әлгі атшу деген түйеге сеп дегендей, мына қарттарға үлкен сеп болып жатыр. Қарттар күнінде қуанып өшірді, мен өшірді жатырмын, тіпті өлең айтып жүргені бар. Өлім шығарып жатқаны бар, өшірді мен мынан шығарым деп. Сөйтіп өзінше, әркім өзінше қуанып жүр енді. Әрине қуаныштары көпке созылсын, сол қуанышты көре берсін демекшімін.